осы студияда екі жүрек бір-бірін тапқан еді кезінде, және осы әннен кейін ортаға өздерін шақырсақ, нұр үстіне нұр болып кетеді деп ойлаймын. Құрметті көрермен, сіздер сағынған, біз сағынған, осы қосылайықтың бір символы болған бірінші маусымдағы Әрсен мен Назым студиямыздың төріне шақырам. Қош келдіңіздер, әдеттегідей Әрсен гүл шоқтармен рахмет көрсетпегел біраз болды. Осын үйде берсең болады ғой. Рахмет, өте әдемі. Қош келдіңіздер, көргенімізге өте қатты қуаныштымыз, және біздің қатысушылар да сіздер келеді деп естігенде барлығы бірдей қуанып, қашан шығады деп сұрап жатқан еді. Ал енді Әрсен, сөйлеңіз, қандай өзгеріс, қандай жаңалық бар? Көлік айдап үйренді ме, көлік жүргізіп? Жаңалықтар енді былай қатты, онша көп жаңалық жоқ, бірақ та шыны керек үйленгелі бері өмір өзгерді, бәрі күшті, керемет, сіздерге жұғысты болсын. Күнделікті деген эмоция дейді ғой, сол бірінші күндегідей қазірде сол эмоциялар ешқашан өшпейді, өшпесінде деп айтам. Түнде мысалы ұйықтар алдында всегда айтам, ертең бүгіннен де жақсы күн болады деп, всегда сондай оймен. Керемет. Тамаша. Ал машина жайлы айтсақ болсақ, енді ол жағы біраз қиындау болып жатыр енді. Біраз кішкене анандай бір... Бізде қазір жарнамадан кейін біздің Назым қанша метр жүруді үйренді көліктеге, барлығын бірге білеміз, және тағы да керемет сұхбат болайын деп тұр. Гүлжайнаш пен Мерей де келді, сондықтан арнамыздан алыстамаңызда. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Бүгін бізде жұптар күні, студиямыздың төрінде Әрсен мырза, Назым ханым, тағы да қуанышты екендігімізді білдіріп кетейін. Көргенімізге сіздерді сонда бір жылы жақын адам болып кеттік осы уақыт аралығында. Қателеспесем, той болғалы 4 ай өтті, е? Иә, 4 ай. 4 ай. Қалай екен, Әрсен? 4 ай енді, егер адам енді өз ойым бақытты өмір сүрсе, уақыт деген тез өтеді екен, да? Шынымен көзді ашып жұмғанша тез өтіп кетті, өйткені осы уақытқа дейін енді жұп болсақ та, жұп болған кезімізде де, семья болған кезде де ол болады, арасында мысалы кішігірім ұрыстар да болды, бірақ екеумізде бір-ақ минут қой, Назым болсын, мен болсын, бір минуттың ішінде сразу татуласып кетеміз. Сондықтан енді 4 ай деген көзді ашып жұмғанша тез өтіп кетті, бірақ мен бақыттымын. Тамаша. Сіз бақыттысыз ба? Шүкір Аллаға. Әрсеннің постоянно бір айтатын сөзі бар. Өмір онсыз да қысқа, оны ұрыс керіспей өткізбей-ақ қояйық деп. Сөйтіп айтып. Бағалайында гүлді үйде берсең де болады деп айтты. Иә, айтпақшы, Назым, тек қана студияда береме гүлді, әлде үйде де береме, үйде бермейме мүлдем? Жо, үйде де береді, алдында айттым ғой, жұмысқа кет қалса да, доставкамен үйге гүл жіберіп тұрады постоянно. Кейде ұрсам ғой, одында лучше продукт алмайсың ба деп жетем айтады. Құрсын со, гүлдің ақшасына байып та кетпейміз, киіміп та кетпейміз, главное, сен күліп жүрсең болды деп айтады. Мәссаған. Бұрын енді сондай әңгімелер болатын, енді қыз бен жігіт кезінде жүріп жүрген кезде ол басқа нәрседе, семья болған кезде әрине ол есіңде болады, внимание керек, сондай нәрсе керек та. Бірақ та гүл деген енді қазір кезде басқа нәрсе ойлайсыңды, өйткені балашаға бар, үйдің бір тірліктері бар, ақшаны басқа жерге жаратасында, бірақ вниманияны ұмытпау керек әрқашанда. Ол бәрі бір керек дейсіз ғой, Әрсен? Иә, ода тұрған ешнесе жоқ. Мысалы, біз қыз жігіт боп кездесіп жүрген кезде, мен енді жасырмай қойын, андасында болады мысалы. Инстаграмда көріп қалам, осы жердегі пікір таластары болып қалады мысалыға. Қыз бен жігіт болып мысалы. Жұп болмай тұрған кезде мына жаққа үміткерлер мысалы, қыздар да келеді, жігіттер де келеді. Бірақ ең бірінші қадам жігіттен болу керек деп ойлаймын. Вот, мен осы уақытқа дейін, мен осы студияға бірінші рет қадам басқан кезде, мен жұмысым негізі күніне мен 20 сағатқа дейін жұмыс істейтін. Иә. 4-ақ, 5-ақ сағат редакцияда білет, қашан келесіздер, мен ұйқым қанбаса да, бірақ мен екеуміз сол отбасы болғанша күнде кездесетіміз. Күнделікті мен жұмыстан шаршап тұрсам ба, түнде қайтсам да, бір жарты сағатқа болса да, мен уәде бердім да, мен келетінмін. Өйткені өз басым қызды баурап алу үшін, қызға жаңағы көңіл аударып, внимание дейді ғой, өйткені ең бастысы қызға внимание керек. Менің болды, жасырмай қойын, адам болғасын, андасында, мысалы, енді күнделікті гүл беріп жүретін, бәрі оны білетін да, күнде кездескен сайын студияға келген сайын гүл беретін да, ақшам болмай қалған күндерде болады. Сол кезде жолдас балалар звондап, осындай қарыз алып, мен енді жасырмай қойын, оны бәрімізде болды. Күнде гүл берсең де, ода тұрған есімсі, бірақ мен сол қыздың көңілін өзіме аудару үшін мен күнделікті бір нәрсе істеуге тырыстым да. Соның жемісі енді осы деп отырмын, бірақ үйленгенден кейін уже басқа болады, өйткені ол ең бірінші, сол бірінші күндер, бірінші апта любой қыздың есінде қалады. Қаншалықты көңіл бөлесін, сондай өзіңе де соны аласың дейді ғой. Ана көріп қалады ғой, сол кезде айтып жатады ғой жігіттер, ой, жаңа кездесуге уақытым болмады деген сияқты. Сол кезде Арсен айтып отырады, знаешь, жігіт не хочет деп ше. Егер жігіт қалап тұрса, сол қызды ұнатып тұрса, ол бәрібір бүкіл жұмысын ысырып тастап, қыз үшін уақыт табады дейді. Бұныкі просто сылтау отмазка деп сөйтіп айтып отырады да. Менде былай болды, осы жаққа енді сіздер енді куәсіздер ғой, келіп жүрген жұмыстан шығарып жібереміз деген күндер болды. Иә, рас, ондай болды. Мен телефонды өшіріп, мына жаққа келіп, сол кезде Арсен қайда деп ана жерде іздейтін да. Сіз қашып жүретін едіңіз? Мен қашып жүретінім, сол жерде жұмыстағы бірге істейтін коллегаларым, міне Арсен, мына жақта жүрді, прямой эфирді көрсетеді. Сондай күндер болды, бірақ та мен еш өкінбеймін. Соңында бірақ та сол бәрібір жұмыстан шығарып жүрді. Бірақ сіз енді жұмыстан айырылып қалсаңыз да, өзіңіздің бақытыңызға қол жеткіздіңіз деп айтқым келеді. Вдохновление дейді ғой, мен үйлендім, мен одан басқа күшті нәрселерге, мысалы, көзім жетті, басқа күшті нәрселерге қазір қадам басып жатырмын, мен еш өкінбеймін сол нәрседен істегенім. Әр нәрсе бір нәрсеге себепші ғой, иә? Әр істің қайыры бар. Және әлеуметтік желіден сіздерді бақылаймын, күнделікті көріп қалдым. Көп уақыттан бері Назымға көлік жүргізуді үйретіп екенсіз. Әрсен қиналып кеткен негізінде. 5-ші күн өзгеріс жоқ, прогресс жоқ, Назым түсінбейді дегенде. 5 метр жүреді, қазір енді кішкене үйренді. Ең бірінші бір қызық бір нәрсе өткізді. Мысалы, машинада жаңа поворотник дейді ғой, енді бәріміз білеміз. Мен айттым, оңға бұрылған кезде мынаны жоғары көтересің, оңға бұрыласың. Солға бұрылған кезде мынаны төмен түсіресің. Соны ол оңға деп айтып жатырмын да енді. Соны келе жатыр, поворотникті оңға бұрыл деп қос десем, қалай оңға бұрады дейді. Енді мынаны жоғары көрсең, ол оңға емес, жоғары ғой ол дейді. Сол сияқты. Мынауды солға десе, мен де ол солға емес, төмен ғой. Сол рульді ұстап отырады, мынау оң қол. Мен айтамын, рульді оңға бұрасың. Ал бұр десем, былай бұрып жатыр да, оңға қарай. Неге сен оң қол мынау бүйтіп бұру керек қой дейді. Сонда неше түрлі қызықтар болды. Біраз-біраз үйреніп келатыр, бірақ енді лучше неге автошколға беріп үйреткендір сияқты. Нервім тыныш болады. Керемет. Және сіздің ұлыңыздың жағдайы не болды? Көрісіп жүрсіз бе деген сұрақ. Өйткені бір пост жүктеген екенсіз әлеуметтік желіде парақшаңызда. Көре алмай жүрмін деген едіңіз. Рұқсат жоқ деп. Ол негізінде қиын сұрақта маған өзіме. Осы мен салфетка бересіздер ма? Абылай өтініш салфетка алып келесің бе? Кешірім өтінем. Ұлым ғой менің Арслан аты. Жасы бұйырса міне үшке келеді. Көрмеген мен 4 ай болды. Енді әке болғансын сағынасың. Бірақ та осы мені үйленгеннен кейін ұлымды көрген жоқпын мен. Өмір болғасын неше түрлі нәрсе болады. Мен ол кісіні еш кінәламаймын. Я үйлендік, содан кейін болмай қалды өмір. Мен ол нәрсе, білмеймін, көп маған жазады, көп әкелер жаңағы баласына қашқақтайды, ажырасқаннан кейін көрмейді, іздемейді. Мен ұлым болғасын, бұл нәрсе мен жаныма батады, мен до конца барам. Үйленгеннен кейін енді мүмкін Назым да осы жақын арада айтты, егер мен үшін болса, ұлың үшін өмір сүресің, мен білем, ешқашан одан айырылмайсың. Мен үшін болса, онда мүмкін қоя салармыз деген әңгімеде болды арамыздаш. Жоқ, мен айттым, бірақ ода тұрған еш нәрсе жоқ. Бұл менің жарым, менің махаббатым, өмірім соңына дейін бірге боламыз. Бірақ та қазір кішкентай кезінде қабыл алсын деген ойым болатын. Бірінші рет, соңғы рет кездескен кезде бірге барған болатынбыз біз сол кезде. И ол кісі, сен білмеймін, мүмкін мен енді ер адам болғанын түсінбей жатқан шығармын. Қыз балалар мысалы, әйел адамдар түсінген шығар, көбісі мүмкін қызғаныш деп те ойлайды, бірақ баланың кінәсі жоқ-ты бұл жерде. Баланың еш кінәсі жоқ. Мен талай сөйлестім де, соңғы рет барған кезде бір ай документ жинап, сол керек органдарға бердім. Сол документтің өзінде де мен баламды сол енді есік ескеп дейді ғой, көре алмай кеттім. Енді заң бойынша соны тіркеу үшін мен енді ер адам болсын қаншалықты қиын болғанымен, бірақ полиция шақыруға тура келді, өйткені ол заң бойынша шақырту керек. Полицияда шақырттық, ол кісі көрсетпеді. Содан кейін енді қазір сотқа жүгіндім, бірақ та кішкене уақыт керек. Мен білмеймін, мүмкін қарап отырса да, сол кісіге айтарым, баланың еш кінәсі жоқ. Екеуміз болды, енді айырылысып кеттік, болмай қалды. Ол кісіге де жақсылық тілеймін, бақыт тілеймін. Басқа енді өмірі, уже бәрімізде басқа өмір ғой, сондықтан баланың еш кінәсі жоқ. Әрине ол сағынып жатқан шығар, соңғы видеода да енді көбісі көрді, папа деп жүгіріп кеп іздеп сөйтеді. Енді алдында Назым екеуміз соңғы рет мен енді ол кісіге хабарласып көріп едім. Бір багажник ойыншық толтырып алды, киім-кешек алып барып едік, сол көріп әйтеуір үйде әлі жатыр, әлі берген жоқпын. Сол мен енді бұйырса шешіледі деп ойлаймын. Сондықтан қаншалықты қиын болса да, баланы еш кінәсі жоқ. Бірақ мен до конца барам, еш нәрсе мені тоқтатпайды. Мүмкін көбісі кінәлайтын шығар, маған да айтып жатыр көбісі, неге Назыммен барасың? Бұл енді менің жұбайым, менің әйелім, неге мен бармаймын? Бірге болу керек қой, қазір кішкентай кезінен үйренсін, еш нәрсе кетпейді одан. Білмеймін енді, мүмкін басқа бір маған адам мақыл айтатын шығар, сенікі дұрыс емес шығар, бірақ мен әке болған үшін мен тырысам, до конца барам, жаным шыққанша мен ол баламды ешқашан бермеймін. Айтып жатыр ғой енді, шынымен енді Арсен сияқты әкелер аз ғой. Мен кездеспе деп жатқан жоқпын. Мен бірге барам деп жатқан жоқпын. Арсен өзі таныстырам деді. Енді айттым да, енді егер де менің кесірімнен мен үшін балаңды көрсетпей жатқан болса, онда мен кетейін дедім да. Әлі де солай айтам. Егер сенің бүйтіп жүрегің ауырғанын қаламаймын. Егер мен үшін менің кесірімнен саған баланы көрсетпей жатқан болса, онда мен кете салайын. Бірақ Назым да арқасында, ол да мені қолдайды. Назымды мен де әрқашанда өзім қолдайым, ол да мені қолдайды. Бұл бала деген енді біз сол үшін өмір сүреміз деп ойлаймын. Балалар үшін осы жерде барлықтарыңыз отырған адамдар, мысалы, сіздер осы жаққа келіп махаббаттарыңызды іздейсіздер. Махаббат болғаннан кейін Алла бұйырса бала болады. Сол нәрсе, мысалы, ата-анамыз біз үшін өмір сүреді. Бізден бала болғансын, біз де бала үшін өмір сүреміз. Бірақ та кейбір кезде Алланың бұйырмайтын нәрсесі ол бұйырмайды ешқашаншы. Бірақ баланың еш кінәсі ол нәрседе жоқ. Сондықтан енді айтарым, енді бұл жерде де бар ғой кісілер, мысалы, балалары бар. Енді көбінесе 99% балалары жаңағы аналармен тұрады. Енді болады жағдайлар, мысалы, әкесімен көрсетпеу кезде. Бірақ өте сирек. Өте сирек, енді ол, мысалы, енді айтпай қойын, оның өзінің жағдайлары болды. Бірақ та дені дұрыс адам болса, балалармен аралассын, сөйлесін, ода тұрған ешнәрсе жоқ. Аптасына бір рет болса да кездесіп жүрсін, қандай бала болса да өз туған әкесін іздейді. Мысалы, ертеңгі күні Диас енді ер жетіп, ол да іздеп сөйлескісі, мен қарсы болмаймын. Өйткені ол туған әкесі. Сондықтан бұл жерде енді отырғанда әр нәрсеге дайын болу керек. Әр күн, әр минутты бақытты етіп сүру керек та. Қазір мына жақтан шыққаннан кейін білмейсің не боласың. Мына жақтан аяғың шалынып, мысалы, бұл дүниеден кетіп қалу мүмкінсің. Сондықтан әр күнді бағалайық, әр күнді қуанышты өтейік, ата-аналарымызды сыйлайық, туған-туысқандарымызды. Солар үшін өмір сүрейік. Мына жақта ақша болсын, бір қиыншылықтар болсын, ол бәрі өтеді, кетеді. Еш нәрсе қылмайды. Сондықтан көңілді өмір сүрейік. Барлықтарыңызға енді өз басым бақыт тілеймін мен. Енді шынымен Арсен, сізбен танысқалы біраз уақыт болды ғой. Назымға бірінші алғаш үміткер болып келген сәтіңізден бастап, сол уақыт аралығында енді сыртта да Арсенді көрген кезде бір жаман сөзін, жаман қылығын, жаман мінезін байқаған емеспіз. Және Назым, сіз осындай ер азаматқа тұрмысқа шыққаныңызға мен кәдімгідей шын жүректен қуанамын сіз үшін. Өйткені Назым, мен сыртта кездесіп қалсақ, жүрген жерінде ауыз толтырып тек қана сізді мақтап жатады. Арсен бұлай істеді, білесіздер ме, Арсен үйде отырсам гүл беріп жіберді, мен ондайды күтпедім, мен дәл бұлай болады деп ойламадым деп өзінің бір сезімдермен, эмоциялармен де бөлісіп жатады. Сол ғой адамның жақсысын бала біледі дейді ғой. Мен балам Арсенді қабылдай білді, сразу бауыр басып кетті, сразу демей-ақ қойын басында Арсенаға деп айтып жүрді. Сонымен бір ай өткеннен кейін ба, Арсенге мен сізді папа деп айтсам болады ма деп келіп папа деп айтып жүр. Сол үшін Арсенді мен жаман әке деп айта алмаймын. Баланың бұл жерде еш кінәсі жоқ. Мен кездеспе деп жатқан жоқым, бар кездес, не керек екен, тоңып жүрген жоқ бекен, киімін апар, ойыншығын апар деп тұрам. Бірақ өкінішке орай осылай болып тұр. Енді әрістің қайыры бар дейді ғой. Барынша қолдауға тырысам, бірақ жаңағы сөзім енді менің тіпті болмай баратса, бала үшін, бала бәрінен артық қой, енді бала үшін онда қоя салайық деген сияқты әңгіме болды. Бірақ сонда кезде адамға бір-біріне поддержка керек та. Бұл Назымда маған қолдау көрсетіп жүрді. Мысалы, бұл Назымда қиналып жүрген кезде де мен де қолдау көрсетіп жүрдім. Сол бағана сіз айтқанда енді күнделікті көріп жүрген кезде мен қыздарға емес, енді ер жігіттерге айтатынымда, егер де қызды ұнатсаңыздар, еш нәрсе сіздерге граница дейді ғой, болмау керек. До конца бару керек. Істеу керек, болмаса табу керек. Сол кезде бақытты өмір сүруге болады. Бәрі жігіттердің қолында да. Мысалы, қыздардың көбісі біз енді қысқа киет, анау мынау деп мысалы әңгіме айтамыз ғой. Мысалы, ол жігіттер сендердің қолдарыңда. Өте керемет сөздер. Әттең бөлгім келмейді, бірақ жарнама уақыты. Жарнамадан кейін қатысушылардың сұрағы, менің де бірталай сұрақтарым қалып-қалып. Жарнамадан кейін қоямыз. Көрермен, жарнамадан оралды. Қосылайық жобасы жалғасуда. Қосылайықта қосылған қос жан бізде. Арсен, Назым қонақта, әдемі әңгіме болып жатыр еді. Арсен өзінің бір шындығымен де бөлісті, осы жерде ағынан жарылып, шынайы эмоциясы ортаға шықты. Жоқ, еш нәрсе етпейді, менің ойымша барлығы рефлекс. Ал енді қатысушыларымыздың сұрақтарына кезек берейік, е? Темірлан, Нұрсұлтан. Не, ассалаумалейкум тағы да, бағана енді сөздеріңізде. Құдай енді бұйыртсын, бәрі шешіліп кетсін, және мен бір сұрағым бар да, бағана айтып жатса, енді жігіт деген қолынан келгенше бәрін тырысу керек деп, қыз деп жоқ, қыз жоқ деп айтылмайды деген сияқты айтса. Соң егер де ол қыздың сізге, сіз тарапына егер де бір прям отвращение болып жоқ деп тұрса, қалай істесе болады? Жоқ деп тұрса. Үйрет жерсеңіз болашаққа керек болып қойынша. Мен енді білмеймін енді қандай ол қыздың мысалы көзқарасы сізге. Мен ол жағын білмеймін да. Бірақ та айтады ғой, бір жігіттердің арасында бар. Алынбайтын, қамын. Алынбайтын, жоқ, оны басқаша жігітше айтады ғой, оны. Сындыра алмайтын, жігіт болмайды. Сындырайтын қыз жоқ, сындыра алмайтын жігіт бар дейді ғой. Солса, әрине неше түрлі жағдайлар болады, бірақ та көру керек, тырысу керек, до конца бару керек деп отырмын ғой. Жігіттік намыс бәрін тастап тастаса бола ма ол үшін? Жоқ, енді ол сіздің намысыңызды түсіріп жатса, егер сіз намысыңызды тиіп жатқан нәрсе болса, онда ол қыздың не керегі бар деймді. Дұрыс қой. Темірлан тәттісін-ай, кәдімгідей бір инструкция сұрағандай болып жатыр ғой әрсенен. Қағаз бен қалам жоқ па қолыңда? Жоқ, мен сыртта бір сұрау алатын шығармын тағы да. Сұрақтар көп. Онда Әрсеннің ұялы телефонын алып, қиын жағдайда осындай бір қандай шешім қабылдасам екен, не істесем екен деген кезде Әрсенге бір хабарлассаң, бір болмау. Егер менде бір жұпқа себепші болсам, неге ол күш нәрсе ғой. Я болмаса Әрсен мүмкін қызды қаратудың бір курстарын ашасыз ба, қалай енді жалпы? Все болды мына. Шыққаннан кейін айтамын. Нұрсұлтан. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Менде бір екі сұрақ бар еді. Бірінші сұрақ сәл ерсілеу болуы мүмкін енді. Екіншісіне, бірінші әйеліңізге тура осындай жағдай жасайтын ба едіңіз, күніге гүл беріп, күніге осындай забота, күніге сондай. И екінші сұрақ, Назымға ғашық болған сезімді, ғашықтық сезімді қалай түсіндіңіз? Мен ғашық болдым мен осы адамға дегенде, сол сезім қалай түсінесіз ол сезімді? Бірінші сұраққа жауап беріп кетсем, әрине қыз жігіт болып жүрген кезде, ол кезде внимание әрқашанда болады. Ол болды, мысалы, біз үйлендік, өйткені мен сол кезде де бір компанияда істеп жүргем, табысым жақсы болды. Сөйтіп үйлендік, вниманияда болды, үйленгенден кейін. Мәселе вниманияда емес та, үйленгенден кейін. Ол кезде бізде басқа проблема болып кетті да. Ол енді сол кезде келіншегім, анам мен енді мүмкін тұрмайым деген ой болды. Біз, мысалы, мен қаланың сыртында тұрамды, біз бөлек тұрайық деп шештік. Бірақ та менің енді анам қарындасым жұмыс істейді, анам немеремен, енді көбісі мүмкін білетін шығар, немерем біраз кішкене 6-ға келсе де, Арлан деген немерем, ол да менің ұлым деп мен алдым өзімеш. Ол бірақ 6-ға келсе де сөйлемейді, жүрмейді, анам 24 сағат жанында отырады. Маған мысалы сол кезде көмек керек болды. Бірақ бізде сондай жағдай болды. Ол жерде мәселе вниманияда болмады, сондай моменттер және де басқа нәрселер қосыла бастады. Сөйтіп біз ұрыс керіс, бірақ та мен болды тастап кеттім деп айтқан жоқпын. Ол кезде бір 7-8 шақты рет мен кел қосылып көрейік, бүйтейік деп амалын жасап көрдім. Болмаған соң енді уақыт өтіп атыр, 2 жыл өтті, неге мен өз бақытымды қайта құрмасқа. Сөйтіп, сонда шешкімген, ал екінші сұрақ керек болса, деп ғой, жауап беріп кетейін. Ол сезім, мысалы, қызға барған кезде, мен білмеймін, мен Назымға ұнағанын, білмеймін, шымылдық ашылған кезде, адам деген біліп тұрады. Көзім көрген кезде, білмеймін, сау сынып қалды ма, десе. Қараңыздаршы, өзіне қандай сенімді, е? Жоқ, олай болмады, я Назым айтыңызшы, бірінші кезде сөйте емес. Маған постоянно айтады, сен шыныңды айтшы, осы шымылдықты ашқан кезде маған сындың ғой, е? Құладың ғой, е? Деп рахмет айтты маған десе. Жоқ, егер шынында былай айтса, ол нәрсе біреуде бір минутта келу мүмкін да. Біреуде уақыт өте келу мүмкін, мысалы, 1-2 ай өткеннен кейін уже екеу жұп болмай қалса, мүмкін қыз бала, мүмкін ер адам түсінеді та, білін, осындай жігіт керек еді деген кезде өкінішті болады. Бірақ та ол әр адамда әртүрлі. Сіз енді мен сіздің, мысалы, ойыңызды білмеймін да, сондықтан егерде ұнатып жатса, барып істеп көру керек та, егер болмай жатса, просто ары қарай болмайтын нәрсе ол болмайды та. Ол сорайды, тағы айтасынан, сіз жәлді айтып атыз, внимание жасау керек, жігітті внимание көп бөлі керек, ара қатынасын отбасы болып көтуге бас себепші внимание боламайды ғой, сонымен келесіз бе? Басында, мысалы, қазір осы жерде отырған қыздардың біреусінен сұрасаң, әрқайсысы жауап береді. Қыз бала күтеді, мына ер адам не істейді екен? Мен просто өзім енді жасым 34-ке келеді, мен ол нәрседен басымнан өткен нәрседі, мен ойлайтын бұрын осындай жағдай болатын. Мен енді танысам ғой басында, бұрын енді сондай болатында, ондай көп, енді гөл беріп, ондай жасамайтынды, сол кезде өзімден қателік іздей бастап көрдім, мүмкін мен дұрыс жасамай жатқан шығармын деп. Сол кезде енді айтады ғой, это вложение в отношения дейді, енді орысша айтқанда. Сол нәрсені көре бастаған кезде результат, мен мысалы, көре бастадында, осындай, егер ол адамнан ешқандай, қалай айтады, мысалы, отдача болмаса, онда мен қоятын да. Отдача ол екі жақтан да, бірақ ең бірінші ер адам көру керек. Жоқ, енді жаңа, мен де айта кетсем болады ма, енді мен осында келген кезде бірінші өзімнің құрбымды ұл болсында құттықтаймын деп келгем ғой, енді жұп болып жатқаным мен шын жүректен саған бақыт тілеймін, және де екеуі, Нұрсұлтан екеуі бөлек отырғанына мен таңғалып отырмын, және де внимание туралы сұрақ қойып жатқанына қарағанда, сен өзің қаншалықты внимание аударасың ұл болсыңға? Ал, міне сұраққа сұрақ. Мен Арсен сияқты аудармаймын. Содан кейін сұрау атын. Жігіттің барлығы Арсен сияқты болу міндет. Өзіңнің тарапыңнан қандай внимание бөліп жатсың ол босынға? Мен өзім тарапынан өзім ойлағанша жеткілікті внимание бөліп жатырмын. Сол, Нұрсұлан, былай қойынды, әр адам өзіне байланысты да. Мен, мысалы, өзім қалай дұрыс деп шештім, сол нәрсені жасадым да, мысалы, сенде өзіңде басқаша да, менің, мысалы, пределім осы деген сияқты қойынды, мен осыны ғана жасай алам деген. Кішкене ашылып, мүмкін басқаша бір айтады қойынды, өзен аққан кезде ол бір жолмен ақпайды ғой, басқа жолдар тауып, мүмкін басқа жол тауып көресің деген сияқты ғой. Ал егер адам, тағы да сұрақ, адам шын мәнісінде ұнатса, сол пределді сезініп, дальше талап етпеу керек па бұлайынан сіздің ойыңызша? Егер адам шынымен ұнайтын болса, жігіт ұнайтын болса? Бұлай ғой, бүйтіп, қыз күйеуге тұрмысқа шыққанша, в любом случае, талап тоқтамайды ол. Талап ете береді. Уже екеуің семья болған кезде, ол кезде уже ол талапты кішкене контролировать ете аласың да сен. Жұп болғанша талап етеді. Керемет түсінік. Арсен, нақты курс ашасыз ғой дейді. Болмай кетті. Әне, Санжар да бір сұрақ қоям дейді. Әскер жайлы қойсаң болады. Арсен, Назым, қош келдіңіздер. Сіз әскерде болдыңыз ғой, е? Е, болдым. Е, әскер жайлы сұрап алсаң болады, Санжар. Біз әскерге шығарып салайын деп жатырмыз Санжарды. Қазір мен сұрақ қой жүрейін. Ауыр кетті негіз Арсен. Ұмыта салайын. Не ғой? Қош келдіңіздер, қуанып жатырмыз сіздерді көріп жатқанымызға, сұрап өтейін дегенім ғой, өзен жағасында не болып жатыр деп. Өзенің бойында де? Өзенің бойында, жағасында. Результат міне ғой енді. Не ғой? Мен ризамында жана естіп отырмын ғой, жана өз балаңызды тастамай, сол көп әкелерге осы үлге болса екен деп тілеймін да. Өз баласы үшін до конца бару үйтіп басынан таса кетіп деген сияқты болмаған. Мен сол үшін сізге рахмет айтқым келеді. Және де сұрағыма көшсем, Назым, сіз, например, вообще қазір қосылғалы бері звездасыз ғой мысалы, хит. Енді сол әлеуметтік желі жеке жаңағы өмірге неге кедергісін келтіріп жатқан жоқ па? Арсен айта ма, типа, ей, тастасайшы сотканы, давай тамақ жаса, либо ананы үлгермей жатсын деген сияқты болады ма? Бірақ шын жауап береміз, иә? Жоқ, енді әйелден барлығына үлгеру керек деп жатады ғой. Негізі болады, үлгермей қалатын кездер болады, бірақ Арсен әрдайым үлгермей жатқан кезде көмектеседі, бірақ именно сол Инстаграм үшін бізде ұрыс болмады. Жоқ, ондай ұрыстар болған жоқ. Қайта керісінше бірге видео түсіріп жүресіңдер. Керісінше, давай былай жасайық деп, біз Инстаграм просто өміріміздің бір кішкентай ғана бір бөлігімен бөлісеміз болды. Арсен, Назым, қош келдіңіздер. Мұнда енді екеулеріңіз бір айдың ішінде үйленіп кеттіңіздер ғой. Складывается впечатление сондай, что бір көргеннен Арсен ғашық болып қалған сияқты да. Негізі сондай сезімге сенесіз ба, любовь с первого взгляда дегенге? Негізінде мүмкін ол нәрсені басқа бір сезіммен шатастыратын шығар кейбіреулері, бірақ мен көрген кезде оған дейін мен айтқам, енді Инстаграмда көретім андасында, сол ол жаққа келмей тұрып мен подписаться еткем бұл кісіге. Сол кезде енді экран дейді мысалы телефонда басқаша ғой. Осы жаққа келген кезде көргеннен кейін мен түсіндім осы Назым үшін маған күресу керек деп. Сол кезде мен сондай сезімде болдым и до конца бардым. Ал енді Серіктің сұрағы соңғы болсын. Сека? Арсен аға и Назым апке қош келдіңіз. Сізге сонда как бы я очень рад, что сіздің жаныңыз үлкен да, сонда өйткені сіз айтып жатсыз да, баланы көрмей жатсың да, собой жертвуйте. Сондай қыздарға бір пример айтып жатырмын. Сондай қыздар болыңдар, понимаете всегда. И айтады ғой, Серік әке болғанда қандай боласың? Арсен сияқты боламын. Баламен бала болады, жақсы көреді өте. Вот сондай әке болу керек сияқты. Тамаша. Рахмет. О болсын. Қош келдіңдер, Арсен, Назым. Енді Назым мен алдында телефон арқылы сөйлесетінбіз көп, ақылын айтады, сен жұп болып атыр екесің, құтты болсын деп звондайды. Осындай жаса, осындай жасама деп ше жаңағыдай. Көп-көп рахмет, енді жолдарыңды бізге берсін, Құдай қаласа. Бірақ Назымның бір айтқаны бар, бір студияға барғанда бір чемодан алма кеп беріп деп кеткен. Ол бұйырса жаңа жылға таман біз енді холодильник дейді ғой, енді алма жиналғаннан кейін бұзылмасын деп сол холодильникке салып қойдық. Қысқа бұйырса енді өзім лично студияға әкеліп беремін. Құдай қаласа күтеміз. Осы бізді ойлайтын шығар барлығы көрермендер де, қатысушылар да, жүргізуші де, барлығының қарны 24/7 ашып жүреді деген сияқты. Ыңғайсыз екен. Дана ханым. Ау. Ол 24/7 емес, ол болсын, каждый реклама сайын бұл жерде нан жейді. Байқадым, нанды үзіп-үзіп жеп жүреді, аузына толтырып. Құрақтай жеп жүреді, конечно, енді келіп алма жемегенде не істейді енді. Бесплатно келіп атқан алманы жегістейді. Жылынып жүреміз тамақ жеп. Витамин керек қой енді адамға да. Витамин жегітін беру керек. Назым, Арсен, көп рахмет бүгін келгендеріңізге. Шынымен де сіздерге қарап, сонда бір мағыналы, салиқалы әңгіме болды. Көп жастарға үлгі болатын отбасысыздар, жас отбасы болғандарыңызға қарамастан, ақылдарыңыз кәдімгідей озып кеткен. Және Арсен жайлы тағы айта кетсем, өзі айтып қалды ғой, менің қарындасымның баласы бар деп. Енді тағдыр солай болды, ол балапан 6 жаста болса да сәл дертке шалдыққан еді. ДЦП деп айтып жатамыз ғой, қателеспесем. Бірақ тіпті сол баланың тағдыры әкесі тастап кетсе де, әке орнын міне осы Арсен толтырып отыр қазіргі таңда. Және бір емес, 3 бірдей ұлыңыз бар ғой, сондықтан бақытты болыңыздар. Бұйырса, отбасыларыңыздың саны арта берсін. Осындай бір әдемі күлкілеріңіз жүздеріңізден кетпесін еш уақытта. Қашанда осылай жайнап, жадырап жүре беріңіздер. Бірақ біз сіздермен қоштаспаймыз, өйткені сәлден кейін арнайы бір ойын үшін ортаға қайта шақырамыз өздеріңіз. Келістік қоя. Студиясы уақытша шақырып қалайық.